Ақтауда эталон меха жәрменкесі басталды. Оған Ресейдің үздік шеберлерінің мыңдаған ішіктері мен тоңдары қойылды. Бастысы барлық тауар халыққа қолжетімді бағамен сатылуда. Аталмыш жәрменке 19-шы қарашаға дейін Нұрплаза қонақ үйінде өтеді. Жәрменке басталды деген хабарды естіп келген алғашқылардың бірі Диляра Әбілдаева. Банк қызметкері болып істейтін ол, қыста ауарайына қолайлы, киюге ыңғайлы ішік іздеп келген. Мамандармен кеңесіп талғамына сай тонды бірден тапқан. Маған шуба өте қаттынады. Бұның түсінен бөлек, өзінің фасоны, фашифтары және де өте жеңіл, элегантны көрінеді бойына айтқан кезде. И және де жағалары өте ыңғайлы, және де әдемі көрінеді. Адам көркі шіберек демекші, бұл сән қойлар үшін таптырмас мүмкіндік. Мұнда ішіктердің өлшемі мен үлгісі сан алуан, сапасы жоғары. Ал бағасы халыққа қолжетімді. Сондай-ақ тоңдарды несиеге немесе бөліп төлеу арқылы да алуға болады. Бұдан бөлек 70 мыңға дейін жеңілдік қарастырылған. Бір сөзбен алам деген адамға жағдай жасалған. Приглашаем жителей Актау посетить выставку «Эталон меха». Ақтау қаласының тұрғындарын «Эталон меха» көрмесінен шақырамыз. Барлық өнімдер Пятигорск қаласында тігіледі. Бізде бірнеше түстен және көптеген үлгілері бар. Олардың қатарында писец, мутон, норкада табылады. Жәрменкеге қара күзен, мутон және бұлғын терілерден тігілген өнімдер қойылды. Барлығы тұтынушыларға ұнап жатыр. Естеріңізге сала кетейік, эталон меха жәрменкесі 19-шы қарашаға дейін жалғасады. Сондықтан Нұрплаза қонақ үйіне келіңіздер. Дариға Күшкімбай, Саламат Қайыпов, Айна Ақпарат.